Қызылордада күннің суытуына байланысты еріктілер тұрғындарды тегін тасымалдатты. Ізгі шараға бірінші болып облыстың белсен жастарын қосты. Олар қаһарлы қыста көше тазалауға шыққан жұмысшыларға ыстық бәліш пен шай ұсынды. Ал тегін такси акциясына 50 шақты белсенді қатысқан. Олар қарттар мен бала жетектеген аналарға қамқорлық көрсетті. Ал мына автобус бірнеше күннен бері ақысыз қызмет көрсетіп жүр. Еріктілер таңертең жұмыс пен сабаққа асыққандарға көмек береді. Кешкі қарбаласта да тұрғындарды тондырмай барар жеріне жеткізіп салып жатыр. Осылайша күніне қала екі рет аралап шығып, шамамен 100-ден астам жолаушыға көмектеседі. Қайырымды автобус көбіне қала орталығынан Шалғайда тұратындарды тасымалдап жүр. Әсіресе кішкентай балдарға тонып қалмайды, үйіне аман есен жетеді, үсіп қалу, тонып қалу деген көп қой. Мысалы, мектептің өзінде оқушылар қандай қиналып жатыр. Мысалы, келіп қанша күннен бері, мысалы, бүгін сабаққа барып жатыр балдарымыз. Осы кездері көмек болып тұр, мысалы. Бір жағынан тонбайды, үйге аман есен жетеді. Сосын қанша адам мініп жатыр, тегін дегенге де қуанып жатыр.